Енді жаңа ғана қарақат мектеп студиясының сұлу арулары тамаша өнер көрсетті. Расымен жетіген деген кезде міндетті түрде көз алдымызға бірден қарақат ханым елестейтіні сөзсіз. Солай ғой. Иә? Тамаша. Иә. Енді үйде 6 баланың анасы. Көпшілік жақсы біледі. Қарақат Әбілдина ханым 6000 шәкірттің ұстазы. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, сұлулық символына айналған ең өнерлі, ең сұлу біздің сүйікті әншіміз. Әрине, ендеше барлығымыз бірге қошеметпен сахна төріне шақырайық. Қарақат Әбілдина! Ал келіңіз, қош келдіңіз. Мына гүл өзіңізге. Ал келіңіз ортаға. Қызымын елдің бақытын тапқан өнерден бірге шырқаймыз ба? Құмырып жайнаймын мен әсем айдаймын жаңа туған. Сызылтып сайраймын сандуғаш болып жаратылған. Қашықпын мынау өмірге. Жақсының бәрін ұнаттым. Көктемнің көркем бақпалбағын, арайла баққа мақтандарын. Ұнаттым бәрін сылдырын мөлдір болаттым. Алғысыңды алып көгерген, ән жырымдарын ап келемен. Қызымын елдің бақытын тапқан өнерде. Бақытын тапқан өнерде. Көктемнің көрген бақпалбағын, арайла батқан ақтаңдарын. Ұнаттым бәрін сылдырын мөлдір болақтың. Алғысыңды алып көгерген, ән жырымдарын ап келемен. Қызымын елдің бақытын тапқан өнерде. Бақытын тапқан өнерде. Көп-көп рахмет. Қандай тамаша күн. Ұлттық арна Таңшолпан бағдарламасының әуде жобасына сәттілік тілейік. Сіздермен біздерді бүгін жүздесуге осындай мүмкіндік берген үшін қандай тамаша мінекей ашық аспан аясында ән мен әңгімемізбен, өздеріңізбен қауышып жатырмыз. Өте қуаныштымыз және қатарымыз болып жатыр. Келіңіздер барша астаналықтар және қала қонақтары. Бүгінгі шырқалатын ән сіздер үшін бақыт жайлы ойлама деген білеміз ғой. Ал қанекей олай болса бұл да Жарасхан Төлебайдың әні. Бақыт жайлы ойлама. Ең бақытты жан бүгін бізбен бірге. Ол сіздер. Қанекей қол соғып.
бе алтыным. Бақыт деген мүмкін сенің әр күнің. Шынымды айтсам ойламаппын ол жайла. Сен жанымда жүргенсің бе жарқыным. Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана. Ең бақытты жанды көр қарағанда айнаға. Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана. Ең бақытты жанды көр қарағанда айнаға. Бақыт жайлы ойлама. Бақыт деген не дейсің бе асылым? Жаратқан деп жылауың ғой жасырын. Басқалардың бақытына қызықпа. Бақытты бол мынау сенің ғасырың. Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана. Ең бақытты жанды көр қарағанда айнаға. Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана. Ең бақытты жанды көр қарағанда айнаға. Бақыт жайлы ойлама. Не деген би? Көп-көп рахмет. Дәл осы көңіл күймен. Тамаша. Бақыт деген не дейсің бе сүйгенім? Сен бар жерде ең бақытты күйдемін. Дүниеде барлығы да қалады. Бақыт деген тыныштық қой түйгенім. Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана. Ең бақытты жанды көр қарағанда айнаға. Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана. Ең бақытты жанды көр қарағанда айнаға. Бақыт жайлы ойлама, бақыт жайлы ойлама. Қарағанды әбілдіне қошеметтеріңіз! Не деген орындау, не деген тамаша ән. Бақыт деген дәл қазіргі сәт, бақыт деген біздің әуде. Солай ғой? Тамаша. Қарақат ханым, енді көп-көп рахмет өзіңізге. Әуде жобасына келіп, біздің көрімендердің барлығына осыншама позитивті эмоция сыйлағаныңыз үшін. Біз де қошемет көрсетеміз ғой, солай ғой? Енді Қарақат ханым, өзіңізден біз міндет түрде сұрауымыз керек. Күні кеше ғана Корей елінен келдіңіздер, концерт бердіңіздер. Ол жақтағы көрермен қалай қарсы алды? Біздің ұлттық аспаптарды әлемде ойнатып жүрсіздер. Біз қуаныштымыз. Сол жайлы өзіңіз бір-екі ауыз сөз айта кетсеңіз. Иә, қымбатты оқырман, біздің қазіргі өміріміз, өнеріміз барлығы әлеуметтік желіде. Барлығын өздеріңіз қадағалап қарап отырасыздар. Осы күнге жетсек, өздеріңіздің ақ баталарыңыз, ақ тілектеріңіз деп түсінеміз. Көп-көп рахмет. Жақында ғана 20 мемлекет қатысқан үлкен халықаралық фестиваль өтті. Пусан қаласында, Корея елінде, Қазақстанның атынан бізге бару бұйырған екен. Шәкірттерімді ертіп, қазақтың халық әндерін аспанында әуелетіп, ұлттық костюмін киіп, тағамымызды көрсетіп, дәстүрімізден әдемі көріністер көрсетіп, жақсы сапар болды. Қазақ еліне қызығушылығы Корея елінің басқа да мемлекеттердің арта түскені сөзсіз. Сондықтан да екі ел арасындағы достық, сыйластық жарасымын таба берсін. Қазақтың әні әлемде қалықтай берсін. Біз соған барымызша, қолымыздан келгенше еңбек ете берейік. Тамаша. Камсамида дейміз өзіңізге. Камсамида. Ол сөз мен айтуым керек еді. Сіз айтуыңыз керек еді. Рахмет. Енді Қарақат ханым, көп арудың, көп ханымның көкейінде жүрген сұрақтардың бірін өзіңізге жолдайыншы. Енді расымен де сіздің жаңағыдай әлеуметтік желідегі парақшаларыңызда көптеген хабарламалар келіп жатыр. Айтып отырмыз, үйде 6 баланың анасысыз, отбасы бар, қаншама шәкіртіңіз бар. 6 мыңнан астам шәкірті бар Қарақат ханымның. Сахна бар, иә?
көрерменнің ықыласы бар. Ешкімнің көңілін қалдырмауға тырысасыз. Қаншама бағдарламалары жасап жүрсіз. Қаншама тың жаңа жобалар, идеялар. Ал сіз күшті қайдан аласыз? Мысалға, осы энергияның барлығы адамдарға шабыт сыйлайды. Сіз адамдарға шабыт сыйлайсыз. Ал сіз өзіңіз неден энергия шабыт аласыз? Өте жиі қойылатын сұрақ. Бұл сұраққа қалай деп жауап беремін? Осылай өнерімізді бағалап, осы деген қазақ өнеріне, әніне деген құрметі деп түсінемін. Яғни өнер адамдары энергияны көрермендерінен, сүйікті көрермендерінен, солардың дуғол шапалағынан, ақ тілегінен алады. Біздің шырқаған әніміз жүректерге жетіп жатса, осындай ыстық қошемет болып жатса, әрине шабытыңа шабыт. Дұрыс айтасыз. Қанатыңа қанат бітері сөзсіз. Сондықтан да бар болғандарыңыз үшін рахмет, сүйікті көрермен. Осы орайда өзімнің арнайы дайындап алып келген шашуым бар еді. Мен жалпы өзімнің ішкі ойымды, тілегімді әндерім арқылы жеткізіп жүрген әншілердің бірімін. Әрбір әнімдегі айтылатын ой, ол менің көкейімдегі сіздерге айтқым келетін ойым. Мына татты шашуым сіздерге арналады. Кеттік, замандастарым, әне! Кеттік, үш, екі, бір! Ау, әуде! Тамаша, тамаша. Ал, шашудан қарсаңыздар. Мынау деген көрерменге деген ыстық ықылас. Сіз жерге деген құрмет, шашу! О! Қарақат ханымның шашуын қабыл алыңыздар. Алыңыздар. Мінеке Қарақат ханымның қолынан. Әнді жібере беріңіздер. Сәттілер. Ал кет. Тамаша, Қарақат Әбілдина. Ал, той көріңіздер, қуаныш көп болсын. Замандастар, аман болыңыздар. Құдын е қуып, жақыннан суып, кеткендер қанша өмірде. Шаберлемей шын байлық деген адал достарың жақсы мен бірге қадам басқаның сыйластық сәні өмірдің мәні сол ғана замандастарым сыйластық сәні өмірдің мәні сол ғана замандастарым Тамаша, келесіңіз жаңа әндердің қатарындағы «Жүрегім ақ» деген ән. Адам баласының бір-біріне деген ниеті, көңілі
жүрегі тілегі ақ болу өте маңызды. Жүрегім ақ, қабыл алыңыздар. Билеуге болады, достар. Әй! Керемет, бейіңіз керемет. Көп рахмет сізге. Ал кеттік бірге. Айдын өзінен де күннің көзінен де сезінем ғажабын ғаламның сүйін жалықпаған қостай қалықтаған өмірге шын ғашық адам менің жүрегім жүрегім ақ көңіл тілегім тілегім ақ бастайды сол мені бағыма менің жүрегім жүрегім ақ көңіл тілегім тілегім ақ қайтаға беремін тағы да Түнергенше жарқын, күндергенше не жетсін, күлімдеп жүргенге. Үйі төгіледі бәрі, беріледі тек қана, бағалай білгенге. Менің жүрегім, жүрегім ақ, өңіл тілегім, тілегім ақ бастайды. Енді біздің әуде музыкалық айдарымыздың ерекшелігі ол біздің көрерменмен бірге көзбе-көз ашық аспан астында бірге ән қанатында қалықтау ғой. Біз сахнаның сыртында тұрған кезде бірнеше көрермен келіп, Қарақат ханымның тап-таза дауысын ешқандай сүйемелсіз, музыкасыз естісек деген бір ниет білдіргендер болды. Әрине ол жақсы адамдарым әні. Дайынбыз ба? Тірліктен іздеп келеміз пайда. Күш табатындай, құсқанатындай, мейірім қайда, мейірім қайда, береке дейтін базарым қайда. Ой, жандар. Әр қазақ менің жалғызым дейтін, қазағым қайда, қазағым қайда. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірден басқа адамдарын. Тасқа малдарың жақсы адамдарым. Әй, бәрекелді. Көп-көп рахмет жасалсын. Ылғи жақсы малдарың жақсы адамдарым. Қолдарыңызбен қошеметтеп бірге қосылып жақсы адамдар. Әуде! Қарақат мектеп студиясының құлшақтарына қошемет. Тірліктен іздеп келеміз пайда. Қол созамыз көп неге біз айға. Күш табатындай құсқа.
қанатындай. Мейірім қайда, мейірім қайда, береке дейтін базарым қайда, иман мен дәстүр ғажабым қайда, әр қазақ менің жалғызым дейтін қазағым қайда, қазағым қайда. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарым, тектілік пенен татулық дейтін берік болсын жалғас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емесіндер патшадан дәрің, бүгін өмірде жасалсын ылғи жақсы амалдарың, жақсы амалдарың. Жақсы адамдарым, бағаламаймыз қолыңда бары, жүрмеді көлде жолында мәңгі, біз байып бірден бұзбайық мүлдем адамдық заңды, адамдық заңды. Жақсылар сауық құратын бүгін, көгімде жайнап тұратын күнім, жақсылығыммен жаудыртып жатыр жаратқанымның рахым нұрын. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарым, тектілікпенен татулық дейтін берік болсын жолдас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емесіңдер патшадандарым, бес күн өмірде жасалсын ылғи жақсы амалдарың, жақсы амалдарың. Жақсы адамдарым, жақсы адамдар қайдамыз кәнеке? Әуде! Тектілікпенен татулық дейтін берік болсыншы тас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емесіңдер патшадан дәрің, бес күн өмірде жасалсын ылғи жақсы амалдарым, жақсы амалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарым, тектілікпенен татулық дейтін берік болсыншы тас қамалдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емесіңдер патшадан дәрің, бес күн өмірде жасалсын ылғи жақсы амалдарың, жақсы амалдарың. Жақсы адамдарым. Қарақат Абелдина, қошеметтеріңіз! Көп-көп рахмет! Әуде! Әуде, рахмет! Қандай керемет!